Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі біздің дәрістің тақырыбы мақал-мәтелдер, жұмбақтар және олардың мәні. Яғни алдыңғы дәрісте біз халық ауыз әдебиетінің пайда болуы, балалар әдебиеті жайлы және де салт-дәстүрлердің кейбір түрлеріне тоқталған болатынбыз. Бүгінгі дәрісте біз жұмбақтардың ой шапшаңдығына тәрбиелейтін өзіндік ерекшеліктері, мақал-мәтелдердің тақырыптары және де мақал-мәтелдердің ерекшеліктерін аңғарту осы жайында қысқаша мағлұмат. Қазақ ауыз әдебиетінің орын алған және де ерте заманнан бастап бүгінгі күнге дейін даму өсу үстінде келе жатқан халық ауыз әдебиетінің жанрларының бірі бұл жұмбақтар болып табылады. Ол барлық елдің ауыз әдебиетіне ортақ жанр. Жұмбақ түрін зерттеген ғалымдардың айтуынша, жұмбақ ертедегі адамдардың бүкіл коллективтің еңбек, кәсіп ету, тұрмыс тіршілігі, оқу, сол сияқты тағы да басқа әртүрлі салаларды тәжірибесінен туындаған. Жұмбақ заттың өзін айтпай, оның түр-түсін, сыртқы белгілерін, яғни әртүрлі ерекшеліктерін айқындайды. Соған байланысты жұмбақ ойластырылып, яғни жасырылады. Ойға алған нәрсенің өзін айтпай, оның сырт көріністерін, сыртқы белгілерін қысқаша сипаттауды, солар арқылы жұмбақ етілген затты табуды біз жұмбақ деп айтамыз. Жұмбақ айту әр халықтың әріден келе жатқан дәстүрінің бірі болып есептеледі. Мұхтар Әуезов айтқандай, қазақтың ертедегі әдет ғұрып салтында жұмбақтың алатын орны бұл ерекше болып келген, және де былай делінген. Кейде бүкіл бір ертек жұмбақтан туады. Әңгімелі әсем жұр. Дастан атаулының талайының жұмбаққа соғып кететіні болады. Ертеде ердің даналығын, жүйріктігін, жұмбақ пен сынау машық болған. Бұл тарихи шындыққа негізделген пікір. Қазақтың көптеген ертегілерінде мазмұн болғанда, немесе ондағы көп әңгімелердің түйінін шешетінде жұмбақ болғанын білеміз. Бұған қарттың ұлына айтқан өсиеті, қарт пен тапқыр жігіт, тағы да басқа аңыздар мен әңгімелерді айта аламыз. Ерте заманда күйеу таңдаған қыздар, жұмбағымды шешкен жігітке ғана тиемін деп, жұмбақты өнер салыстыру, жігіттің ақыл ойын сынау ретінде де қолданған. Жұмбақ оқушы балалар мен жастарға білім берерлік тәрбиенің мәні бар құралдардың бірі болып табылады. Халық жұмбақтарының тақырыбы өте көп болып кездеседі. Жұмбақтардың тақырыбын әртүрлі сала бойынша алуға болады. Ол жаратылыс дүниесі, табиғат жайлы, жалпы адам мінезі жайлы, адамның дене құрылысы жайлы, яғни еңбек, кәсіп құралдары, хайуанаттар, өсімдіктер, сол сияқты аспан әлемі, өнер, білім, техника, тағы да басқа көптеген салаларды қамтып жатады. Жұмбақ арқылы баланың қиялын, ойлау қабілетін, интеллектуалды ойлауын дамытамыз. Қазіргі кезде сабақтарда жұмбақтарды қолдану, сол сияқты мақал-мәтелдерді қолдану, бұл да халық ауыз әдебиетінің қолға алу, яғни жаңағы бағдарламалар бар, рухани жаңғыру, мәңгілік ел сияқты бағдарламалар, соларды жандандыру болып табылады. Мысалға, білім техника жайында шығарылған жұмбақтар бергі кезде 19-шы ғасырдың ішінде туа бастағанын байқаймыз. Мысалға, сол ретінде аяғы жоқ жүреді, аузы жоқ сөйлейді. Бұл әрине хат. Өзі жаңа, өзі тесік, елгезер. Қазақ жұмбақтарының күрделі бір тақырыбы бұл төрт түлік мал болып есептелінеді, жалпы хайуанаттар жайында. Ол, яғни, мысалға мал өсіріп, кәсіп еткен өлеңнің сырын жақсы білетін халық төрт түліктің өзіне тән мінезі мен қасиетін, адам баласы үшін жасайтын қызметін келтірілер пайдасын айтып жұмбағына қосады. Төрт түлікті жұмбақ еткенде әрбір малдың аты айтылмайды, тек мүшелер айтылады. Мысал ретінде төсек астында төрт бауырсақ. Бұл әрине де сиырдың желіні. Немесе сол сияқты екі кісі қарауыл қарады, бір кісі шепшек терді. Бұл әрине түйенің өркеші және ерні болып табылады. Яғни бұндай жұмбақтарды балаларға айту, әрбір сабақта бір-бір жұмбақтан айтса да, немесе мақал-мәтелден айтса да, балалардың ойында қалады және де әрине балалар бұған ойланады, ойлау қабілеттері дамиды. Бірақ жаңағында егер де екі кісі қарауыл қарады, бір кісі мысалға шепшек терді деп ондай жұмбақтарды айтсақ, балалар бұны қазіргі кезде түсінбейді. Шепшек деген не, қарауыл деген не деген сияқты. Ал сондықтан
қазіргі кезбен, яғни қазіргі өмірмен байланыстырып, кейбір жаңартылған жұмбақтар болып жатады, соларды біз егер айтсақ, түсінікті етіп балаға, онда әрине бала түсініп және жауабын табуға тырысады. Ауыз әдебиетінің басқа түрлері секілді жұмбақтардың да өзіне тән ерекшеліктері болады. Ең алдымен жұмбақтар тақырыпқа құрылады. Жұмбақтың өзі де, оның шешуі де асқан тапқырлықпен құрылуға тиіс, ол сонда жұмбақ болады. Жұмбақта фантазиядан да деректілік, нақтылық басым келеді. Яғни егер де жұмбақ фантазиялы түрде болатын болса, онда оның шешуін табу және де әртүрлі қиындыққа соғуы мүмкін. Сондықтан жұмбақта нақтылық және дәлділік болу керек. Жұмбақ көлеміне енетін нәрселерді алыстаған бұлдырдан емес, адамның өз алдындағы күн сайын көріп, біліп отырған нәрселерін жұмбақ етеді. Мысалы, жұмбаққа сиырды енгізгенде, оның өзін айтумен бірге мүйізінде жаңағы жиелінен, сосын етін тағы да басқа бөлек-бөлек сиырға тән тұяғы, мысалға тағы да басқа бөліктерін айтып өтуге болады. Жұмбақ көлеміне мысалға жұмбақтарда көп кездесетін тағы да ерекшеліктерінің бірі заты жақын заттарды парлап, қосарлап айту. Мысалға оған аспан әлемінде ай мен күн деген сияқты жер мен көк, қыс пен жаз, күн мен түн немесе қол мен аяқ тағы да басқа жұптармен айтылатын сөздерді де айтуға болады. Бұл жұмбақтардың өзіне тән бір ерекшелігі болып табылады. Сол сияқты енді мақал-мәтелдер. Мақал мен мәтелдің екеуінің арасында айырмашылық бар. Мақал ол көбінесе мағынасы, яғни айқын және де жеңіл түрде айтылса, ал мәтел мағынасы астарлы түрде, күрделі түрде айтылып жатады. Және де халық мақалдарының тақырыбы да жұмбақтар сияқты өте көп. Және де ішінде ең күрделі бір саласы адам баласының еңбек ету жайына арналған болып табылады. Жаңағы егер де мақал мен мәтелді екеуін екі жақта айырып қарайтын болсақ, яғни мақал, мысалға мақал ретінде, біз қандай мақалдарды, мақал ретінде өнер алды, егер де өнер алды қызыл тіл дейтін болсақ, бұл әрине мәтелге жатады. Немесе елдің көзі, елдің құлағы елу дейтін болсақ, бұл да мәтелге жатады, өйткені мағынасы астарлы түрде келеді. Ал мысалға жалқаудың жаны тәтті десек, онда еңбектің наны тәтті, онда бұл мәтелмен, мақалмен байланыстыра аламыз, өйткені бұның мағынасы, яғни бірден түсінікті, және де бала да бұны бірден айта алады, яғни қандай мағынада айтып тұрған жалқау кім өйткені, және де жаңағы жалқау кім екен, еңбектің наны тәтті екенін бала айтып бере алады. Және де жаңа айтып кеттік, халық мақалдарының ішінде ең күрделісі бұл адам баласының еңбек ету жайына таралған. Еңбегі бардың өнбегі бар, еңбек түбі мереке деп халық адал еңбекті ардақтаған. Еңбек етпеген адамды жатып, шиер, жалқау, тағы да басқа сөздермен атап, яғни сынап шенеген. Бұған еңбегі аздың өнбегі аз, еріншектің ертеңі таусылмайды деген сияқты мақалдарды келтіруге болады. Сосын тағы да оған мысал ретінде бейнетсіз рахат жоқ, әрекет болмай берекет болмайды, түлік төлден өседі дей отырып, түліктерді өсіру жайлы да қажырлы еңбек керектігін ескертіп айтып отырады. Сол сияқты мақалдардың өзіне тән ерекшеліктері бар. Қазақ мақалдарының өзіне тән негізгі бірінші ерекшелігі аз сөзбен көп мағына беретіндігінде, яғни аз сөз алтын, көп сөз көмір дей отырып, халық өзінің мақалдарында мазмұнды әңгімені нағыз айтылатын негізгі ойды айтып, әңгіменің тобықтай түйінін берген екен. Яғни 90 сөздің тобықтай түйінін бір ғана мақалмен немесе мәтелмен беріледі. Сол сияқты ой пікірін, көз қарасын әрі терең, әрі ашық айтуға болады мақалмен. Және де мақалдың сөз саралауы олпы-солпы болмайды. Ол, яғни жинақы, белгілі бір мағынаны ғана білдіріп келеді. Ал мәтел, мысалы мәтелде жаңағы айтып кеткендей сөз саптасы жағынан бір-біріне жақын және ұқсас келеді, бірақ бұлардың өзара айырмашылығы бар. Басты айырмашылық бұлардың мазмұнында болып табылады. Мақалды алсақ, оның мазмұнында өмірде болған елеулі оқиға, әңгімелер жатады. Ал мәтел айтайын деген ойын турасынан білдірмей, жанама түрінде әртүрлі салыстыру, теңеу арқылы жеткізеді.
кейбір сөзді тыңдаушы өзі ғана аңғарып түсінер деген оймен әдейі қалдырып кетуі де мүмкін. Мәтелде. Бұл мәтелдің өзіне тән ерекшелігі болып табылады. Мақал, мәтел және жұмбақтар жайлы аздап мағлұмат алдық. Енді біз келесі тақырыбымыз аңыз әңгімелер, шешендік сөздер. Ертегілер және ертегілердің жанрлық ерекшеліктері болмақ. Енді ертегілер, халықтық ертегілер бұл халық өмірін бейнелейтін фантастикалық негізге құралған халықтың ғасырлар бойы жасап келіп жатқан ізгі мұрасы және де әртүрлі мәдениетті білдіреді, сонымен әдет ғұрып, шаруашылық кәсібінің түрлері және де тілдің шебер ерекшеліктері осы ертегілерде қамтылған. Халық ертегісі ішінде балалардың сүйіп оқып және де жас ерекшеліктеріне тән сондай мұралар өте көп. Ертегілерде әртүрлі тақырыптарға құрастырылған. Қазақ ертегілерінде көнеден келе жатқан қазіргі кезге дейін балалар телеканал арналарында көрсетіп жатады. Бұл алдаркөсе ертегі алуға болады. Бұл ертегіден мысалға жақсылық пен жамандық, яғни сараңдық, байдың сараңдығы, жаңағы алдаркөсенің ақылдылығы деген сияқты әртүрлі ерекшеліктерді аңғартып балаға түсіндіруіміз керек. Өйткені бұл мультфильмдерді көре отырып, немесе жаңағы ертегілерін оқи отырып баланың ойы басқаша болмау керек. Қазіргі кезде, мысалға, өз практикамнан айтатын болсам, қазіргі кезде алдаркөсені біз балаға көрсеткеннің өзінде, мысалға, балабақшада, бірақ кейбір басқа жағынан да қарастыруға болады, өйткені алдаркөсе көбінесе алдаркөсе ол алдайды, яғни балаларды алдап, ақылды, байларды алдап, ақылды нені шындықты шығарып жатады. Бұл жерде енді біз балаларға алдауға болмайды деп үйретеміз. Бірақ сондықтан да бала бұл жерде дұрыс мысалға ертегінің мәнін дұрыс түсіну керек. Алдау арқылы шындықты шығару немесе біреуді алдап кету деген сияқты ондай теріс ойлар балаларда әрине болмау керек. Халық ертегілерінің балаларды қызықтыратын тағы бір ерекшелігі ондағы адам бейнелері барлық жағынан әбден жетілген болады. Ертек оқиғасында әр алуан толық кейіпкерлердің іс-әрекеттері, ол кейіпкерлердің тапқырлық, ерлік, айлакерлік және де аңқаулық мінездері бұл балаларға белгілі бір қиялды және де яғни таңтамаша қалдырып сүйсіндіріп отырады. Және де көбінесе халық ертегілерінде біз жануарлармен байланыстырған ертегілер өте көп. Оған мысал қотыр, торғай, мақтағыз бен мысық, арыстан, қасқыр, түлкі, түйе, бөдене, кімнеден күшті, түркімен тауық, бармақтай бала деген сияқты әртүрлі ертегілерді айта аламыз. Кішкентай кезінен бастап бала ертегі тыңдаса, бала сабырлы, яғни өзінің ойын толық жеткізе алатын, белгілі бір өзінің ойы қалыптасқан бала болып өседі. Ертегі тыңдау бұл баланың қиялын дамытады, яғни сөйлеу тілін шеберлігін дамытады. Сол сияқты әртүрлі тек қана жануарлар саласында емес, әртүрлі салада ертегілер айтылып жатады. Зұлымдық пен жауыздық, сол сияқты адамның қиялына, арманына байланысты ертегілер болып жатады. Бұрынғы кезде адамның қиялы, мысалға, арманына байланысты кілемге отырып шығып кетуі немесе алыс-алыс жерлерден жылдам хабар алғызды деген сияқты айтылатын болса, ал қазіргі кезде ол шынайы өмірде мысалға пайда болып жатыр. Оны да міндетті түрде балаға айтып отырып, түсіндіріп, қазіргі өмірмен біз байланыстырып өтуіміз керек. Яғни келесі шешендік сөздер, бұл жағы тағы да айталамыз, 90 сөздің тобықтай түйіні шешендік сөздер арқылы айтылған. Мысалға біз оған жиренше шешенді міндетті түрде айтамыз, өйткені жиренше шешеннің айтылған әрбір аңыздары, сөздері бұл балалардың кітаптарында, оқулықтарда немесе бастауыш мектепте оқулықтарда кездесіп жатады. Бұның да мағынасы терең болғанымен балаларға түсіндіріп, яғни негізгі мағынасы қандай, айқындайтын мағынасы мен мазмұны қандай, біз солы балаға түсіндіру керекпіз. Соған мысал ретінде Аяз би ертегісін айтуға болады. Аяз би ертегісінің оқиғалары қиялдан гөрі өмірге анағұрлым жақын болып келеді. Шыншыл ертегілерден халық өміріне, оның тұрмыс тіршілігіне байланысты барлық жайларға жауап табуға болады. Сол сияқты Аяз бидің ақылдылығы, кеңпейілділігі, тағы да жаңағы зұлымдық пен жамандықты айыруы, тағы да басқа іс-әрекеттерді анықтай отырып балаларға түсіндіреміз.
Және де аңыз әңгімелер, аңыз деген бұл негізгі, яғни әңгімелер де аңыздар да бұлардың негізгі авторлары болмайды, өйткені халықтан халыққа, ауыздан ауызға тарап келе жатқан негізгі қазақ әдебиеттің бір саласы болып табылады. Бірақ енді бұнда да әртүрлі шешендік сөздер, сол сияқты тәрбиеге байланысты баланы тек қана дұрыс тәрбиелеудің жолдарын қарастырып, аңыз әңгімелерде қарастырамыз. Сол сияқты халық алдында, яғни баяндама жасап, дәріс оқитын ғалым, жазушы, әрбір білімді мәдениетті адам үшін шешендік өнер туралы білімнің тарихымен танысу бұл артық етпейді ешқашан. Шешендік сөздердің дамуына үлес қосқан бұл Бұхар, Алдар, Мұрат, Дулат, Шөже, Махамбет, Шернияз, Шом, Қазтуған, тағы да басқа, мысалға шешендерден Жиренше шешен, Майқы би, Аяз би, Асан қайғы, біздің билер Төле Қазыбек, Әйтеке би, тағы да басқа ақын жыраулардың шығармаларында кестелі сөз, оралымды ой мол кездеседі. Қазақ аңыз әңгімелерін, шешендік сөздерін жинап зерттеушілер қазақтың ақын жазушыларына біз Мағжан Жұмабаевты, Сәкен Сейфуллин, сосын Шоқан Уәлиханов, тағы да басқа ақын жазушыларды айта аламыз.